Karagandıda okuşu kızlarga karakşılık şabu jasap, urup soğup jürgen bas buzar ustaldı. Al Nur Sultan kalasında 4 keli gaşişti saudalap jürgen ayeldin jolu kesildi. Elde bulgan osu jäne özge de okuş okuyalar tizbegi kelesi toptamada. Елорданың қақ ортасында арнайы операция кезінде 44 жастағы келіншек ұсталды. Оның үйін тінту барысында 4 келі гашиш тәркіленген. Сондай-ақ есірткі заттарын қаптауға арналған пакеттер мен пластик қасықтар тәркіленіп отыр. Егер оның қылмысы сотта дәлелденсе, 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қарағандыдағы орта мектептердің маңында 14 жастағы оқушы қызды ұрып соғып қашып кеткен қарақшы қолға түсті. Оны тергеу барысында осыдан бұрын да бірнеше рет осындай қылмыс жасаған анықталып отыр. Бір қызығы, 30 жастағы ер адам бағалы заттарға қызықпаған. Қазір аталған іс негізінде бұзақылық бабы бойынша іс қозғалды. Түркістан облысында жаңа көліктер тиелген жүк көлігінің қатысуымен жол көлік оқиғасы тіркелді. Nissan Urban автокөлігі жол қозғалысы ережесін өрескел бұзып қарама-қарсы бағытқа шығып кеткен. Салдарынан Литва Республикасына тиесілі MAN маркалы автокөлік тасымалдаушы жүк көлігімен соқтығысқан. Сол мезетте өз бағытымен келе жатқан Audi маркалы көлігі жол үстіндегі соқтығысып тұрған Nissan Urban көлігінің артынан соққан. Салдарынан Nissan көлігінің жүргізушісі оқиға орнында қайтыс болды, ал Audi жүргізушісі ауыр дене жарақаттарын алып жансақтау бөліміне түсті. Өскемен қаласы тұрғынның гаражында жасырынған қару-жарақтың бірнеше данасы мен оқ дәрі табылды. Сарапшылар барлық қару атуға жарамды жағдайда деген қорытындыға келген. Су қаруды сақтаған 47 жастағы ер адамға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Енді ол 5 жылға дейін түрмеге қамалуы мүмкін. Қазір оның қарудың түр-түрін қандай мақсатта жасырып ұстағаны анықталып жатыр.